жыл өткен сайын жер бетінде көненің көзі саналатын мұралар азайып барады бірі қарулы қақтығы салдарынан жойылса енді біріне климаттың өзгеруі кәдімгідей кесірін тигізіп жатыр Ақуалға байланысты юнеско ұйымы дабыл қағып ғасырлар бойы сақталып келген тарихи қазынаны мейлінше қорғап қалуға шақыруда суданда интеллектуалды мұра жойылып жатыр ел ішіндегі тұрақсыздықтан хартум қаласына ең ірі кітапхана өртеніп кетті ұлттық музейде шабуылға ұшырап біраз жәдігер жойыл. қолда бар мәлімет бойынша елде қарулы қақтығыс басталғалы отызға жуық мәдени һәм археологиялық ескерткіш қираған төрт музей бөлінген. мамандар олардың бәрінде ежелге өркениетке тән бұйымдар сақталғанын айтады сонымен қатар ЮНЕСКО-ның мұралар тізіміне енген екі нысан аумағында бүгінде тонау әрекеттері жиілеп кеткен қазір мамандар құнды жәдігерлерді барынша қорғап қалуға тырысып жатыр қытайда будда бейнеленген фрескаларға жойылу қаупі төнді атап айтқанда үңгір ішіндегі ғибадатқанада ылғалдылық артып қабырғадағы суреттер бүліне бастаған мұның бәрі климаттың өзгеруінің кесірі дейді мамандар олардың айтуынша кейінгі 20 жылда Ганьсу провинциясындағы ауа температурасы әлемдегі орташа көрсеткіштен бір шама жоғарылай түскен жаңбыр да жиілеп кетіп соның салдарынан кейбір жәдігер айналдырған бір екі жылдың ішінде толығымен жойылуы мүмкін венецияны дүниежүзілік мұра тізіміне қосу керек юнеско мамандары жуырда осындай мәлімдеме жасады ұсыныс келесі айда ұйым отырысында қаралады өйткені су үстіндегі қала көп ұзамай құрдымға кетеді деген қауіп бар бұған ең алдымен климаттың өзгеруі әсер етіп жатса керек туристердің тым көп келуі де қалаға өз зиянын тегізіп жатыр дейді үйім өкілдері айта кетейін аталған мәлімдемеде италия билігінің мұраны сақтап қалу үшін ауқымды шара жасамай отырғаны да айтылады